14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, ардақты көрермен. Асыл арна телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта филология ғылымының докторы, профессор, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің филология және әлем тілдер факультетінің деканы Өмірхан Әбілманұлы. Ассаламу алейкум аға. Алейкум ассалам. Хош келіпсіз. Рахмет. Қалыңыз қалай, аман есіз? Жақсы, бәрі дұрыс. Балалық шаққа саяхат бағдарламаның аты осындай. Содан сезіп отқан шығарсыз. Қазір енді біз болып, экранның ар жағындағы ел болып, сіздің өмірбаяныңызға, балалшағыңызға, сонау балдәурен балалшаққа қарай саяхат жасаймыз. Дайынсыз ба? Дайынбыз. Олай болатын болса, сол туған жерден бастайық. Осындай керемет ағамыз қай жерде, Қазақстанның қай өлкесінде дүниеге келді екен? Кіндік таңған жерден бастасақ. Рахмет. Енді мына балалшаққа саяхат хабарына шақырғандарыңызға рахмет. Балалық шаққа саяхат деген баяғы Бердібектің кітабынан бері қарата есімізде ғой. Шіркін-ай, соны жазсақ, айтсақ дейдік. Бүгін сондай мүмкіндік туып отыр сіздерге, туылған сіздерге көп-көп рахмет. Мен енді мына жер жанаты деп есептелетін мына Алатаудың бөктерінде құлан қазіргі мына Тұрар Рысқұлов ауданында Телман деген қалқозда, қазір Жақсылық деген қалқоз сонда тудық. Бұл енді шынын айтқанда бір қорай шаншысан гүл боп шығатын қасиетті жер. Соның төскейінде өстік, топырағын кештік, өзенінен су іштік, гүлін тердік, сөйтіп балалық шағымыз өте бір шынын айтқанда жұмақтағы өмірдегі өмір болды біздің енді. Сол туған жеріміз сол мына Жамбыл облысының сол Құлан өңірі. Керемет жер. Оң жағымыз жазық, сол жағымыз тау. Бала кезімізде қалай еркелесікті, қалай жүрсікті жаңағы бәрі болды расында да. Бірақ енді біреулер шөл далада өмірге келіп жатады, біреулер таудың етегінде өмірге келіп жатады. Қалай болғанмен енді балалық шағымыз қай жерде өтсе де ол біз үшін үлкен бір бақытты кезеңнің бірі. Енді отбасында әкеміз, анамыз қандай адамдар еді? Қандай көркем мінездері болды? Қандай тәрбие берді сізге? Сол жайын айтып берсеңіз. Енді біздің менің әке шешем өзімен біреудің жалғыз боласымын. Енді алдымда кішкене былай әпкем болды, әлгі қазақтың заңдылығымен былай болатын. Інім де болды, ол да жаңағы сол менімен бірге өсті. Бірақ енді негізінде жалғыз боламын мен. Әкеміз енді қызметі сол малша. Ол кісі бақпаған малы жоқ. Қой да бақты, сиыр да бақты, жылқы да бақты. Ең үлкен сол ең соңғы должынсы сол қырманның қарауылы болды құмның ішінде. Оның кейін сол пенсияға шығып отырған адам. Бірақ әнді өмір бойы сол баяғыда сол жас кезінде, бала кезінде бір медресе, жаңа мектепке сол барған ба, сол әйті арапта кішкене ептеп қарып танитындай қалы бар. Бес уақыт намазын үзбеген. Сонан кейін жаңағы өмір бойы сол өзінің шаруашылығымен айланысқан момын адам болды. Ал енді анамыз сол әкеміздің жаңағы бір көп кішілеу болды, 20 жастай. Ол кісі сол мына еттеп үй шаруашылығында адам. Бірақ сол қалқозының мына өмір бойы айтумен есімнен білгеннен кейінгі кезеңде сол балалар бақшасында жұмыс істеді, әлгі нянька дейді ғой, бала күтуші тәрбиешіміз, тәрбиешілер енді ол басқа үлкен балаларға қарайды, бұлар жаңағы еміздегі балаларға қарайтын сондай адам болды, тек жазда ғана соған шығатын. Енді сол тәрбие дегенде әйтеуір мені сол кісілер жаман болсын деген өздерінде маған бір үйрететін соншалықты керемет әлгі білімдері, нелері болған емес, бірақ өмір бойы жа өтірік айтпау, ұрлық жасамау, не болса да шындықты айту. Әкеміздің әсіресі менен шешемнің көп тәрбиесін алдым.
Сонда жаңағы айтатында, соның кейін айтуы неге екенің қайдам, екеуі жалпалығанда сауатсыз болса да, сол оқу дегенде енді айтуы мен не болса да, сол оқуды оқу дегенін басқаны нетпеді. Енді кейде ана бала кезде өзің білесің ғой, кітапты газеттерге қаптап алып, ана кәдімгі кітапты оқып жататынбыз, не оқып жатсы кітап оқып, ой айналайын кітап оқу оқу деп кете береді, не кітап екеніне қарамайтын адамдар еді. Енді сондай тәрбие болды, енді былай өмірде сол кісілердің көптеген ақыл кеңесімен бала кезіміз өтті деп ойлаймын мен. Сіз бірінші әріп танығанда қандай әріп таныдыңыз? Мен енді шынын айтқанда, мынау мектепке барғанға шейінгі аралықта мен тау мен тас, құм мен құмда өстім. Сол оқу дегенді мен шынын айтқанда білген жоқпын. Оқуға барасың, барасың деп қойды, оқудың не екенін білмеймін. Сол соңғы мен оқуға барады деген жылы әке шешеміз ерте ауылға көшіп келген екен, таудан көшіп келді, мен өзім анық білем. Бірақ сол мені оқуға жетпеген екен, жаңа 7 жастан барады екен, мен ертеге қаттым. Соның кейін сол әкеміздің ол кезде өкіметте қоямыз, қатқан мендер бір жақсы жақын інісі бар еді. Сол мына біздің ауылдан сол 30 км жерде Ашүздік деген жер бар, Тоққұдық деген. Сол жерде қырман бар екен, сол қырманға қарауыл болды, әкемді сол жаққа қойғызыпты. Сонымен сол құмның арасында өстім. Бұл мына былай алғанда жаңағы анау Чудың несі бар ғой, атақты жер, соған қатарлас тұрған жер. Сол жерде жаңағы өңшің ненің арасында жылан, тасбақа, ненің арасында ойнап, жалаң аяқ самолеттер аспанда ұшып шығатын, ар жағында Абылқайыр деген жерде үлкен военный не болды. База болды. База, соның самолеттер ұшып, соған айқайлап, самолет, самолет бірдеңке тастап кетті, құмның үстінде шауып жүретінбіз. Содан мектепке келген, ауылға келгенде мен әріп таныған жоқпын. Неге келгенде әлгі бірінші санағанда бір ауылдың қасынан бір үлкен бала кездесіп қалды, сан білесің бе, мектепке барасың ғой деді. Білем дедім. Сон санағанда оңға шейін санап, арғы жағын өтіріктен соғып жіберген екен. Бір баланы шақырып алып, ол жүзге шейін санайды екен, мұны мынау оқи алады деп соны мақтағаны бар. Бірінші класты қалай біткенімді мен анса есімде жоқ, әйтеуір барып оқыдық. Бірақ бір есімде қалғаны, әріптер тақтаға тізіп қойып, сол тақтаның А, Б деп алфавитті оқып келе жатқан кезде пыға келгенді ұмытып қалдым мен. Сонда мұғалім мынау қандай әріпті енді айт дегенде айта алмай тұр едім, апа деді. Сонда мен ойладым, әріптің аты апа екенде, апа деп ары қарата өтіп кетті. Соны елдің бәрі күліп, ар жағындағы әріптің бәрін айтып шықтым, бірақ сол пыны білмей қалдым. Содан бір өзім неткенім бар, қабая мынау дұрыс болмады ғой деп. Соның кейін енді мына оқып әйтеуір жүрдік сол. Ана мен бір нем әлгі мұғалімнің оқығанын жаттап алатын едім, соған қарап отырып нететін едім. Содан мен екі рет бір ұсталып қалған жағдайым бар. Бір рет әлгі ол кезде Балдырған деген журналды аласадық қой, солды Балдырғанға жаздырды біздерді. Соны Балдырғанды бүгін қарап отырсам, Әлібек деген ертегі бар екен. Сол ертегіні қызығып оқиын десем оқи алмаймын, бірақ апама айттым, жаңағы шешеме, апа мынау қандай не деп. Апам былай кішкене әріп таниды, былай бүйтіп отырды да бір кезде сөйтсін бір айтып берді. Сосын бір Сейітқұл деген досым бар еді, сол екеуміз жоңышқаны, біздің ауылда жоңышқарда 25 сотық жері бар, соның бәрін жоңыш егіп тастайды малға. Сонда жатып, сен Әлібекті оқыдың ба, ана неден деп сұрады. Оқыдым дедім. Сен қандай ертегі, мынандай деп отырып деді, апама айтқанын айтып бердім. Сөйтсем айтады, ой сен оқымапсың ғой, басқа деп. Сөйтсем ана ертек басқа екен, апам өзі білетін әліпбек деген. Екінші рет бір ін деген, әліппе деген ін деген тақырып бар, сол кезде мұғаліміз ауысып келді. Бузина деген апай келді бір. Сонан кейін мені өзі көрсетті маған. Сон кім оқиды дедім. Мен енді ана көрші болғаннан кейін бір жағын не мен оқимын деп. Сон ін деген жаңағы бір ненің түлкінің іні болады. Қазір мағынасы солай, енді келеді бірдеңкеден қашып кеп кіріп кетеді дейді. Содан жаңағы зырылдатып ана мұғалімнің айтқанын оқып жатыр едім. Сонан кейін маған айтты, жаңағы Өмірхан, сен айтшы мына түлкі деген, қазір оқығанда түлкі деген қай жерде тұрды? Жағын таба алмадым. Одан неттім де, сонан кейін барып ары қарата ай болмайды екен деп оқымаса болмайды дедіңіз. Болмайды екен деп әріпті сол класста, мектепте жаңағы таныдым. Үйде ешкім мені оқытқан жоқ, өйткені ол кісілер мені оқытатындай жағдай емес еді. Сіздердің кездеріңізде қазіргідей енді киім көк, тамақ тоқ болған заман болған жоқ, бірақ сіз үйдің бір баласы болдыңыз. Балалық шағыңыздағы көргеніңізді бізге айтып беріңізші.
Енді балалық шақта көргенде біз біздің кезімізде мына Наурыз да жағы мына ораза намаз да бұлардың бәрі күнделікті біздің көз алдымызда өтіп жатқан дүние болды. Мысалы Наурыздың кәдімгідей мына осы кезеңдегідей тойламайтын болса да, бірақ Наурыз көжешемізде бір-біріне барып құшақтасып көрісіп жатқан. Бізде енді шынын айтқанда өзі төрт көше болды біздің ауылда. Соның бір көшесінде түгел гректер тұрды. Бір көшесінде немістер тұрды. Бір көшесінде екі көшесінде қазақтар тұрды. Сонда жаңағы анау гректер, қазақта немістерді қазақша сөйлейтін, біз ойлаушы едік, мен ойлаймын, барлық ел қазақша сөйлейді екен деп. Керемет көретін едік мынау айт кезін бір, ой, аралап, жаңағы айтыңыз мүбәрәк болсын деп шауып, бұрын боғымыз ағып, аяғымыз балшық-балшық жаңбыр болғанда кіріп барамыз, ой, келіндер, келіндер де жайнап тұрып дастарханыңыз, жерге жайып қойған, бара салып қалтаға кәмпит тұрып, бауырсақты алып, ал кеттік деп келесі үйге барамыз. Кешке таман жарамазан айтатын едік. Жарамазан не үшін айтамыз, оны бір соған беріліп емес, неге жарамаздан соң киноға ақша табу үшін айтатын едік. Онан кейін барып жаңағы ауыз ашарға шақыратын еді, үйді. Сол ауыз ашарға шақырғанда мен екі нәрсе, жақсы нәрсені көретін едім. Бірі жаңағы ел жиналып келіп, жаңағыдай өздері отырып, ауыз ашып, нелерін тауарихын оқып, болғаннан кейін жаңағы біраз отырып әңгімелесетін еді. Сонда небір жаңағы ақсақалдар, жаңағы кісілер білген әңгімелерін айтып, сонда бір қызық тарихты естіп отырғандай, өткенді бір әңгіме қылып, өткенді көп айтатын еді. Неге екенін қайдам? Өткен өмір бүгінгі күн емес. Мүмкін ол кісілер үлкен болғаннан кейін шығар. Енді оның ішінде жастар жоқ қой енді. Сондықтан өткен өмірді солар көбірек айтып отыратын еді. Сонда бір сондай болса екен деп тұратынмын. Өзімді сол жаңағы әкемнен қалмай шақырған жерге сол барып, бер жақта отырамыз балалар. Сонан кейін жаңа әңгімесін тыңдап сондай болатын еді. Осындай жақсы бір нәрселер болды деп ойлаймын. Енді Өмірхан аға, мынау сіздің еске сақтау қасиетіңіз мықты екен. Бәрінің аттарын айтып отырсыз. Сонау 60-шы жылдары болған оқиға ғой мұның бәрі. Ал енді сол ауылда бір есіңізде ерекше қалған бір оқиғалар бар ма? Бір болады ғой, мысалы үшін бір ауылға бір біреулер келеді, әртістер келеді, немесе жаңағы бір тасқын болады. Бір балалық шақта бір есте қалған нәрсе. Менің өз ауылымда бір таудан төмен қарай қатты бір жаңбыр жауып, есік алдында тұрған анаға үлкен-үлкен навалар болып жүрді ғой, неге береді? Нағашысы. Соның бәрін 4-5 километр далаға дейін бірақ апарып тастаған кездер болған. Сон әлі есімде. Бірақ баламыз сонда мәз болып жүрміз, жаңаның арасында ойнап, қонап жаңағы жалаң аяқ жүре береміз ғой кезде. Мен енді жаңағы менің шынын айтқанда памятім өте жақсы болды. Бірақ енді қазір жасымыз кеп қалды. Көп нәрсені былай адам ұмытып қала береді. Ал енді бұрын ол барлығы, мен енді сен өзің мынау өнердің адамысың ғой. Менден сол өнердің адамы болған кезінде. Бұл біздің сол ауыл деңгейінде, аудан деңгейінде. Сонда мына бір нәрсе, мен енді осы алғашқы сол Қазақстаннан шыққан алғаш тамадалардың бірімін десе, өтірік айтқанды кеме сен. Ол біздің елге сол әлгідей той жасап, далаға жаңағы стол құрып той жасау сол 67-ші, 66-шы жылдары келді. Соны көріп, мен сол 69 жылдан бастап той басқара бастадым. Кішкене ағаларымыздан көріп, содан Қазақстанның осы барлық жерінде болдым енді мына. Осы бір 30 жасыма шейін. Тек мына Павлодар облысында, сонан кейін Атырауда ғана болмаппын, басқа жердің бәрінде. Сонда бұны айтып отырған себебім, мен бір той басқарып мақтанайын деп отырған жоқпын. Сол басқарған тойларымда көресің ғой талай адамдарды. Сонда бір ауданда кездесіп қаламыз жаңағы біреулер. Сәлем десет, мен де сәлем десем өзім жүгіріп барып ана кісі. Сонда ол кім жаңағы әнеугүнгі болған тойда нағашым ба, жиен ба, қаяқтан келген, ненің бәрін біліп тұрып жүрмін, танып аты жөнін бәрін. Кімді көрсем де, өзім басқарған тойлардан қандай адам көрсем де, соны кейін ойласам, сол памятімнің жақсылығынан екен. Екіншіден енді мен мына Толстой айтады екен ғой, 3 жасымдан бастап білем деп. Мен кейбір ана жолдастарыма, нелеріме мақтанамын, мен 2 жасымнан бастап білем дейді. Бірақ Толстой білгенде, Толстой бәрін білген. Күн бе күн, ай мен ай жаңа. Толстой сондай керемет памет болған. Біздіңке мен енді 2 жасымнан бастап кішкене еп деп.
Есімде бар әр түрлі оқиғалар. Есіңізде ме бірінші оқыған кітаптарыңыз? Алғашқы оқыған. Бала кезде. Енді менің бірінші оқыған кітабым есімде. Ол бірінші оқыған кітабым өзім өз боп, екі қара көзім. Тиман не өзім екі қара көзім дегенде өзім өз боп оқыған кітабым. Бұл партизан қызы Әли Шарифтің. 61 жылы басылып шықты, ұмытпасам. Енді мен кітапқа құмарлығым кішкентайынан басталды, жаңа мен айттым ғой, қойшы, сиыршы, жылқышының баласы болдық. Сонан ауылдар қоңсы қонатта бір адамның үйі ғана тамақ жасайтын еді ғой заманда. Соны содан келіп бәрі әңгілесетін, сол әңгімеге құмармын, ертекке құмармын, сөйтіп жүріп кітапта да сондай нәрсе бар екенін біліп, соны оқу керек болды. Сонда менің бір жиен әпкем болды, Жұмакүл Қастаева деген. Жамбылдың педагогикасын Абай атындағы бітіріп келіп, бізге сол басқа ауылдың адамы еді, бірақ бізге келіп сол мектепте мұғалім болды. Мені сол кісі негізінде үйреткен сол кісі енді. Бірақ мен ол 4-5 класста жүргенде келді. Сонда бірінші күн мен шешеммен бірге балабақшада жүремін түске шейін. Болмаса түстен кейін келіп, қай уақытта оқимын, соның кейін сол балабақшада жүремін. Сонда балабақшада Шәпен деген воспитательница болды. Сол кісі жаңағы апамдар соған кітап оқытады. Әбеттің кезінде негізі. Сол ана кісі кітап оқиды, мен қызығып тыңдаймын. Соның бір кезде аузым ауырып кетіп қояды. Мен ойлаймын, қалай кітап оқыған адам аузы ауырады деп. Сөйтіп жүріп жаңа жылаймын. Ана кісі кейде мен жылағаннан кейін апам айтса, ана оқиды. Сөйтіп жүрді. Содан кейін барып өзім оқиын деп, жаңағы Әлібектен кейін айттым ғой. Сол Әлібекті өзім айтып ыңқылдап жүріп оқып, содан ары қарата ертектерді оқи бастадым. Бірақ негізгі есім алғаным, жаңағы Қастаева Жұмакүл деген әпкеміз әкеп беріп, сол Әди Шарифтің партизан қызынан қызығып тұрып оқыдым. Мысалы үшін, мен біздің ауылда асық ойна деген болды, бізде бақай деген болды. Біздің ауылда. Сол асықтың несі, тура сонда ойнаймыз, бірақ бақаймен ойнаймыз. Бір баламыз болды, ләңгі тепкен кезде енді оған жетер ешкім болмады енді, расында мықты деп еді ғой. Сіздердің ауылыңызда қай ойында мықты болдыңыз? Енді ойын дегенде мен кішкентай кезімде айттым ғой, жалғыз өзім өстім деп. Иә. Мен өзіммен өзім ойнап жүретінмін. Кішкентай кезімде өзім сонда бір қызық айтайын, мына Алматы адамның енді бұл бір таңғаларлық жағдай, мен енді көп жерде айтып жүрмін мұны, бұрында бір телевизиялерде айтқан. Мен ойнағанда мынау Нұхайдыңке, мынау менікі деп ойыншықтарды үйдегі әкелерім бір әкеп береді, кейде қолдан жасап береді. Соларды мынау Нұхайдыңке, мынау менікі деп ойнайтын. Сонан кейін шешем бір ашуланып, жаңа мен бірдеңкені істеп қойып нетсем, әй, сен осыны деп қоймасаң, мен Нұхайға шеше болып кетем, Нұхайға кетіп қалам, Нұхайға шеше болам дейтін. Сол кезде қоя қоятын. Соны сөйтіп ойнайтын едім жаңғыз өзім. Сонда жаңа айттым ғой, мынаны дейді құмда өстім деп. Сол бір жылдай сонда өстім. Сонда мына құмда ойнап жүріп, құрбақа, тасбақа, жыланның арасында жүресің. Сонда мына атты, онда қара сора деп қояды, сүйсін қара сора деген мына канапель екен ғой, оны білмейміз. Соның жуанын ат қылып, жіңішкесін қамшы қып, шабамда жүремін жаңа. Кейін айтматовтың ана Идольше веке длится ден деген кітабын оқыған кезде, мен соның үстінің бәрінде жұқтырып жүрегім ғой. Арасында шапай болып жаңағы ненің бәрін шауып жүресің, қылыш қылып алып, соның арасында өстім. Енді уақыт өткен сайын балалық шақтың ауылы алыстамай қайта жақындай түседі. Жатып алып еске түскен кезде сол ауылдағы қырмандарымыз, тауларымыз, сол жаңағы қара сораның ортасында жүріп, бала болып шауып жүргеніміз, соның бәрі қазір тура кеше болған нәрсе сияқты. Бірақ уақытқа ешкім ие бола алмайды. Артта қалған балалық шақ, ең бастысы өстіп келіп, қанша адам ана экранның ар жағынан отырып, осы Өмірхан ағамыздың балалық шақ қандай қызық екен деп қазір тамсанып отырған шығар. Мынау керемет жерде жұмыс істейсіз. Талай шәкірт шығардыңыз. Ол шәкірттеріңіз де қазір өздерінің шәкірттерін тәрбиелеп жатыр. Айтарымыз, аман болыңыз. Осы қазағымыздың осы филология дейді, тарих болсын, басқа болсын, әйтеуір соның басында жүрген сіз сияқты ағаларымыз аман есен болсын. Ал енді құрметті көрермен қауым, бізде бүгін қонақта болған Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің филология және әлем тілдері факультетінің деканы, профессор, әдебиеттанушы ағамыз Өмірхан Әбдіманұлы қонақта болды. Үлкен рахмет аға сізге. Сіздерге де айтарымыз, балалық шақтарыңызды естеріңізге ала жүріңіздер. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше хош сау болыңыздар.